Бүгін Португалия астанасындағы метрополитеннің жұмысшылары тағы да 24 сағаттық ереуіл жариялады. Башыларына еңбек жағдайын жақсартуды талап етіп жатқан олар ешбір нәтижеге келе алмай, қарапайым адамдардың жұмысына кедергі келтіруде. Ереуілді ұйымдастырушылар дүйсенбі күні тағы да жұмысқа шықпаймыз деп отыр. Оған қоса желтоқсанның 27-сі мен 30 аралығында әуе компанияларының жұмысшылары да наразылық шарасын ұйымдастыратындарын хабарлады. Жыл сайын жаңа жыл қарсаңында қаладағы қозғалысты қиындататын шарадан лиссабондықтар да әбден шаршағандарын айтады. Мәселенің шешілмеуінен бізде мезі болдық. Тура Крисмас қарсаңында ұйымдастырылатын әдетті жағдайға айналды. Менің ұлым Англияда тұрады. Мерекеде бас қосуға келгісі келмейді. Себебі кері қайтар кезде билет таппай әуре болғысы жоқ.